Біз жаһандық турбуленттілік, жанжалдардың өршуі, жаппай қарулану және халықаралық институттардың дағдарысы жағдайларында өмір сүрудеміз. Шиеленістердің өршуі салдарынан жаңа сын-қатерлер күшеюде. Климаттың өзгеруі және экологиялық деградация, тұщы су тапшылығы және адамзат тарихында бұрын-соңды болмаған азық-түлік қымбатшылығы. Біз не істей аламыз? Адамзат алдында тұрған сын-қатерлер мен жаһандық мәселелерді шешу жолдарын сарапшылар таба алады деп сенеміз. Ойланатын уақыт, ойшылдардың заманы. Әлемнің жетекші сарапшыларының болжамынша, 21 ғасыр Азия ғасыры болады. Ол бүгінде шындыққа айналды. Әлемдік жалпы ішкі өнімнің жартысы және экономикалық өсудің 2/3 Азияның үлесіне тиесілі. Азия әлемдік демографиялық дүмпу орталығы. Азияда 30 ірі мегаполистің 21-і орналасқан. Оның 3-і жаһандық инновациялар орталықтарының 10 үздігіне енген. Азия цифрлық идеялар мен озық технологиялардың қайнар көзі, робототехника және IT индустрияның көшбасшысы. Азия қарқынды дамып жатқан аймақ ретінде адамзаттың болашағын қалыптастыруда шешуші рөл атқарады. Азиядағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету бүкіл әлем қауіпсіздігін білдіреді. Орталық Азия бүгінгі таңда құрлықтағы саяси және экономикалық тартымдылықтың негізгі орталығына айналуда. Аймақта мұнай, газ және басқа да табиғи ресурстардың орасан зор қоры бар. Орталық Азия елдері өздерінің экономикалық даму үлгісін жаңа сын-қатерлерге бейімдеп, тұрақты даму моделін іздеуді жалғастыруда. Орталық Азия халықаралық мультимодальды көлік бағыттарының негізгі қиылысы ретінде стратегиялық маңызға ие. Әртүрлі этникалық топтардың, мәдениеттер мен діндердің бірегей үйлесімділігі. Орталық Азияның геосаяси жағдайы әлемдік өркениеттердің ынтымақтастығы мен сұхбаты үшін оң жағдай жасайды. Дәл осы жерде жаңа болашаққа жол ашылады. Қазақстан Орталық Азияның жүрегі. Ол экономикалық жағдайы, халықаралық бастамалары, бітімгершілік рөлі тұрғысынан аймақтың жауапты көшбасшысы, өңірлік және жаһандық ұсынымдардың да бастаушысы. Еуропа мен Азия арасындағы сенімді көпір. Халықаралық диалог алаңы. Халықаралық экономикалық, экологиялық және инновациялық жобалардың негізгі ойыншысы. Жаһандық қауымдастықтың жауапты мүшесі. Біздің мақсаттарымыз айқын. Біз біліммен алмасу, серіктестік және өзара іс-қимылға негізделген ортаны құра отырып, еліміз арасындағы ынтымақтастықты дамытуға ұмтыламыз. Біз сіздерді дамуға үлес қосуға шақырамыз. Біздің бірлескен тәжірибеміз бен біліміміз жаһандық қауіпсіздікті қамтамасыз ететініне сенімдіміз. Біз білім жарқын болашаққа жетелейтініне сенеміз. Біз болашағымызды бірлесе қалыптастырамыз. Бүгінгі күннің сын-қатерлерін еңсеріп, қауіпсіз және гүлденген әлем құрудамыз. Бірге тек оң өзгерістерге қол жеткіземіз. Қазақстан Орталық Азиядағы қауіпсіздік және ынтымақтастық форумы. Әрекет ету уақыты.